Бөкенбай батыр алып денелі өте мықты, аруақты адам болған екен. Бізге жеткен аңыздарда Бөкенбай батырдың жекпе-жекте қарсыласының тек басын шауып алатыны туралы айтылады. Қазақ пен Қалмақтың бір соғысында Бөкенбай батыр Қалмақтың Аңықай деген батырмен жекпе-жекке шығады. Астына ақбоз атын мініп алып, қарсыласына қылышпен екпіндеп шауып барып, Аңықайдың басын шауып жібереді. Аспандап ұшып бара жатқан басты найзасымен түйреп, қарсы шептің ортасына екпінмен кіріп кетеді. Бұны көрген қалмақтардың зәресі ұшады. Қазақтар болса атойлап жауларына бет қояды. Шақшақ Жәнібек пен Тама Есет бастаған батырлар Бөкенбай батырды жаудың арасынан тартып алып шыққанда, батыр 16 жерден жараланған екен. Ол кезде жекпе-жекке шығатын батырды аттан түсіп қалмасын деп таңып байлап тастайды екен. Батыр 2 күннен кейін есін жиып, Аңықайдың басы қайда деп сұрапты. Қасындағылары басты қалмақтардың алып кеткенін айтады. Сонда елінің болашағын ойлаған батыр, өй атаңа нәлет, ит қалмақ қайта шабатын болдау деген. Сонымен қатар Бөкенбай батыр 1726-1729 жылдардағы Бұланты, Бөленті, Аңырақай, Қалмақ қырылған тағда басқа соғыстарда жоңғарларға қарсы қол бастап, барлығында жеңіске жеткен.